Ассаламу алейкум. Бүгін біз тәжвид ережелерін бастаймыз. Бүгінгі бірінші тақырып мәд ережесі. Мәд ережесін біз алдыңғы сабақтарда үйренген едік. Егер фатхадан кейін алиф келетін болса, кәсрадан кейін я әрпі келетін болса, даммадан кейін уәу әрпі келетін болса, онда біз сол әріптерді екіге созып оқимыз. Мысалы, мә, ми, му. Керемет. Енді осы тәжвид ережесінде мәд ережесін біз тағы да күрделендіріп ары қарай танысатын боламыз. Яғни бұл жерде біз тек қана екіге емес, сонымен қатар 4 әріпке де, 6 әріпке дейін де созатын мәдтер кездеседі. Мәдті 4-ге немесе 6-ға созу жағдайлары, себептері бізге екіге бөлінеді: хамза және сукун. Яғни мәд әрпінен кейін хамза келсе, немесе сукун келсе, біз оны тек қана екіге ғана емес, ары қарай да 4 әріпке, 6 әріп мөлшеріне дейін соза береміз. Енді бұл жерде қарайтын болсақ, хамза екіге бөлінеді тағы да: мәд муттасыл, мәд мунфасыл. Ал сукунмен болатын мәдтің себебі 3-ке бөлінеді: мәд ләзім, мәд арт және мәд лин. Әрқайсысына жеке-жеке тоқталайық. Мәд муттасыл. Егер бір сөзде мәд әрпінен кейін егер хамза келетін болса, онда біз сол мәдті екіге емес, 4-ге, 6-ға созуымыз қажет. Яғни уәжіп. Уәжіп деген сөз, егер біз бір сөзде мәд әрпінен кейін хамзаны кездестірсек, оны тек қана екіге емес, 4-ге және 6-ға созуымыз міндет болады екен. Ал егер олай созбайтын болсақ, біз сол сөзді қайтадан оқуымыз қажет болады. Мысалдарды оқиық. Иза жаа, дәккаа, әсмаи, холаиф, ثناؤك، أولياء، الملائكة، بما شاء. Кеймінде осылай 4 әріп мөлшерінде созамыз. Келесі мәд мунфасыл. Бұл жерде бізде бір сөзде емес, 2 сөздің арасында мәд әрпінен кейін хамза келетін болса, онда бізге созуға да, созбауға да болады. Яғни созбау дегеніміздің өзі 2-ге созу. Сонда бізде 2 сөздің арасында мәд әрпінен кейін хамза келетін болса, 2-ге, 4-ге немесе 6-ға созуымызға болады. Мәд муттасыл мен мәд мунфасылдың айырмашылығы тек қана бір сөздің ішінде немесе 2 сөздің арасында келуінде ғана. Мысалдарға көшейік. Я айюха, инни ахоф, қулу аманна, илля ана, фи анфусикум, тубу илаллах, инна а'тойнака. Бұл жерде сіздерге мәд муттасыл, мунфасыл деп атын жаттаудан қажеті жоқ. Тек қана егер мәд әрпінен кейін хамза келетін болса, созып оқу деген нәрсені ойларыңызға жаттап алсаңыздар. Бұл жерде мен созамын ба, созбаймын ба деп негізі ойланудың қажеті жоқ. Егер осындай ирелек сызық келіп тұратын болса, лажы болса 4-ге немесе 6-ға созғандарыңыз дұрыс. Себебі тәжвид ережесінде Құранды әдемірек оқуымыз үшін созатын жерлерді көбірек созғанымыз абзал болады. Сол үшін де мен созам екен, созбайм екен деп ойланып жүрмеу үшін осындай мәд әрпінен кейін хамзаны көретін болсаңыздар, кеймінде 4-ге созуды ұмытпаңыздар. Келесі, мәдтің себебі сукун болса, бұл жағдай бізде 3-ге бөлінеді: мәд ләзім, мәд арт және мәд лин. Енді бұл жерде біз сукунның түрлеріне қараймыз. Яғни мәд ләзімде, егер мәдтен кейін ләзім сукун келетін болса, онда бізде 6-ға созу уәжіп болады. Ләзім сукун дегеніміз не? Ләзім сукун дегеніміз оқып өткен кезде де, тоқтаған кезде де жойылмайтын сукун. Яғни біз көреміз ғой, әріптің үстінде сукун тұрады, ол жойылып кетпейді. Яғни бұл ләзім сукун деп аталады.
Бұл ережеде шәдда да жатады, себебі біз өткенімізде шәдда дегеніміз қосарланған екі әріп. Бірінші әріп сукунды болса, екінші әріп харакатты болады. Енді мысалдарға көшсек, бірінші мысал барлығымыз намазда оқитын, бірақ бұл ережені көбіміз біле бермейтін сүре Фатиха сүресінің ең соңғы сөзі. Вәлә доллин. Ләм әрпі ол бірінші доль деп біз сукунға түсіп тұрмыз ғой. Сол үшін де алтыға созу вәжіп болады. Яғни не 4-ке, 2-ге кішкене ғана созып оқуға болмайды. Міндетті түрде алтыға созуымыз қажет. Вәлә доллин. Келесі. Жәәтит томмә. Келесі. Әл-әні. Яғни мәд ләзім дегеніміз, егер мәттен кейін бізде ләзім сукун келетін болса, жойылмайтын, немесе шәдді келетін болса, алтыға созып оқу вәжіп. Келесі мәд арт. Егер мәттен кейін арт сукун келетін болса, онда созуға да, созбауға да болады. Арт сукун дегеніміз тоқтаған кезде ғана пайда болатын сукун. Яғни біз аяттың соңында соңғы сөзді сукундап тоқтаймыз. Сол кезде пайда болатын сукун арт сукун болып аталады. Бұл жағдайда бізге 2-ге, 4-ге немесе 6-ға созуға болады. Мысалдарға көшсек, Нәстәғина. Негізі бұл Нәстәғина деген сөз, бірақ біз аяттың соңында тоқтағанымыз үшін жасанды сукун жасалып тұр. 2-ге, 4-ге де 6-ға да созуымызға болады. Нәстәғин. Юнфиқун. Әр-рахим. Әс-сабирун. Келесі мәд лин. Егер бір сөзде лин әрпінен кейін сукун келсе, онда созуға да, созбауға да болады. Бұл жердегі лин әрпі дегеніміз фәтхалы әріптен кейін келетін сукунды уәу және яй әрпі. Яғни бізде бір әріп фәтхамен келіп тұр, одан кейін сукунды уәу немесе сукунды яй келетін болса, онда біз осы уәу мен яйды созамыз. Мысалы, хауф. Яғни хо деген фәтхамен келіп тұр, уәу сукунмен келіп тұр. Бұл жерде біз уды созамыз. Хауф. Келесі бәйт. Яғни бә фәтхамен келіп тұр, яй сукунмен келіп тұр, иді созамыз. Бәйт. Осымен біздің мәд ережеміз аяқталды. Егер сабақ пайдалы болса, видеоға лайк басып, арнамызға тіркелуді ұмытпаңыз. Және Алматы қаласындағы қыз-келіншектер үшін керемет жаңалық, бізде Алматы қаласындағы офисімізде офлайн Құран оқып үйрену курсымыз ашық. Төменде описание бөліміне номерін қалдырамыз, сол жаққа жазып тіркелсеңіз болады.